Армысыздар, эфирде онлайн сұхбат. Бүгін біз Skype арқылы Еңбекші Қазақ ауданының санитарлы эпидемиологиялық басқарма басшысы Мейіржан Әзірбаевпен тікелей байланысқа шығып отырмыз. Мейіржан мырза, қалыңыз қалай? Анық естіліп тұр ма менің дауысым сізге? Анық естіліп тұр. Сізде маған естілесіз. Аудандағы қазіргі ахуал қандай? Сіздер енді жауапты жұмыста жүрсіздер. Ең негізгі жауапкершілік сіздерде деуге болады? Пандемия басталғалы, ауданда COVID-19 зертханалық расталған, 532 адам анықталды. Осы тіркелген әрбір жағдай бойынша ошақты эпидемиологиялық тексеріп талдау жүргізіліп, жақын және болжамды қарым-қатынаста болған 1928 адам анықталып, карантин шаралары тағайындалды. Карантиндегі адамдарға медициналық бақылау орнатылып, инфекция ошақтарында дезинфекциялау іс-шаралары жүргізілді. Ал дәл қазіргі кезде қанша адам ауырып жатыр, әлде аурулар жоқ па қазіргі сәтте? Қазіргі кезде инфекциялық стационарда 3 адам емделіп жатыр. Екінші толқын басталған кезде жағдай қалай болады, дайындықтарыңыз қалай? Аудан медициналық ұйымдарында коронавирус жұқтырған науқастарға көмек көрсетуге қажетті аппараттардың тапшылығы болмады бізде. Республиканың бас санитарының қаулысы негізінде жұмыс жасап жатсыздар ма? Иә, бүгінгі күнге коронавирус инфекциясын алдын алуға бағытталған барлық індетке қарсы және профилактикалық іс-шаралар Қазақстан Республикасының бас мемлекеттік санитарлық дәрігерінің қаулысына сәйкес атқарылды. Оның ішінде карантин кезінде жұмыс жасауға рұқсат етілген жеке кәсіпорындар, мемлекеттік органдар мен қарапайым тұрғындардың сақтау қажет карантин талаптары мен ережелері. Осы талаптарды түсіндіру жұмыстары үнемі жүргізілуде. Атап айтсақ, жұқпан беруін тоқтату мақсатындағы әлеуметтік қашықтықты сақтауды, бетперде тағу мен антисептикалық құралдарды пайдалану маңыздылығын жеткізу. Маңыздылығын жеткізу деп айтып отырсыз ғой. Бірінші толқын кезде бізде тұрғындарға ақпаратты дұрыс жеткізе алмадық. Мүмкін жеткілікті дәрежеде республика деңгейінде дайын болмадық, бірақ енді көп шығынға ұшырадық, ол жағдай енді артта қалсын. Қазіргі кезде ақпараттандыру халықты қалай жүргізіліп жатыр? Үнемі жүргізіліп жатыр, күнделікті. Қалай жүргізесіздер, не арқылы жүргізесіздер? Көшеге шығып айтасыздар ма, баспасөз арқылы ма, осын түсіндіріп өтсеңіз? Социалдық сеть арқылы түсіндіру жұмыстары үнемі күнделікті жүргізіліп жатыр. Жұқпалы аурулар ауруханасы бар ма сіздерде? Бар, бар, бар. Бұрыннан бері бар, иә? Бұрыннан бері бар. Аурухананың құрал жабдықпен қамтамасыз ету туралы ақпарат беріп өтіңізші. Бізде қазіргі кезде ауданда КВИ белгілерімен өтетін пневмониямен анықталған науқастарды оқшаулау үшін 50 төсек орын, коронавирус инфекция зертханалық расталған науқастарға емдейтін 40 төсек орын қарастырылған. Науқастар саны артқан жағдайда провизорлық төсек орынды 220-ға, инфекциялық төсек орынды 90-ға дейін жеткізуге мүмкіндігіміз бар. Одан басқа шетелден келген COVID-19-ға зертханалық тексеруден өткендігі туралы анықтамасы жоқ Қазақстан Республикасы, оның ішінде Алматы облысының тұрғындарын зертханалық тексеру үшін карантиндік стационар бар, 100 төсек орнына арналған. Жаңадан облыс бойынша жедел жәрдем көліктері беріліп жатыр ғой, сіздерге үлес тиді ма? 12 жедел скорый помощь. 12 жедел жәрдем көлігін алдыңыздар. Дұрыс түсіндім ба? Бізде былай, жаңа Шалғайда орналасқан ауыл тұрғыны ковидке шалдыққан жағдайда оны аудан орталығына орналасқан ауруханаға арнайы құрылған мобильдік бригада қызметкерлерімен бар. Аудан бойынша осында 52 бригада құрылды. Арнайы санитарлық көлікпен бәрі қамтамасыз етілді. Шалғайда орналасқан ауылдар деп айтып өттіңіздер ғой, қай ауылдар олар? Естілмей бар. Еңбекші Қазақ ауданының аудан орталығында Шалғайда орналасқан ауылдар туралы айтып отырсыз ғой жаңа өз ақпаратыңызда. Ол қай ауылдар, нақты атап өтіңізші?
Нура, Қаражота, Сарбулақ. Шалғай ауылдағы тұрғындарды ақпараттандыру қалай жүріп жатыр? Мысалы, кейбір шалғай ауылдарда, біз білеміз аудандарда, интернет ғаламтор мәселесі өте қиын. Сіздер онлайн сұхбатқа шыққанмен, олар оны көре алмауы мүмкін, көру мүмкіндігі жоқ болуы мүмкін. Ақпаратты жеткізу қалай жолға қойылған? Ол үші мобильдік топтарын арқылы жүргізіледі. Бар сені мобильдік топтарда дейсіз ғой? Е, 52 бригада бар ауданда. Мектептерде жұмыс қалай жүргізіп жатыр? Мысалы, бізде білеміз, соңғы қаулы бойынша 2090-нан бастап 300 бала оқитын мектептер кәдімгі сабаққа барып штаттық режимде оқитын болады. Сіздерде штаттық режимде қанша бала оқиды? Аудан бойынша. Қанша мектеп, қай ауылдың балалары штаттық режимде оқи алады? 2020-2021 оқу жылының 1-90-да аудандағы 73 мектепте 987 кезекші сыныптар ашылған. Кезекші сыныптарда 15 оқушыдан толықтауға рұқсат етілген. Офлайн режимде қазіргі кезде 12786 оқушы сабаққа қатысуда. Мектептер бүгінге портативті 144 пирометрмен қамтамасыз етілген. Вот жан аспайтын дене қызуды өлшегіштер. Кезекші сыныптар жұмыс жасайтын мектептерде күнделікті жан аспайтын термометрия мен таңертеңгілік сүзгі, әлеуметтік қашықтықты қамтамасыз ету мақсатында ғимараттарға ер алдында асфальтқа таңбалар қойылған. Және ғимарат ішінде қашықтықты сақтау үшін сигналды белгілер жасалған. Оқушылар мен әр қызметкерлердің қолдарын өңдеуге арналған кер антисептиктері бар. Санитайзерлер әр қабатта және әр сыныпта орнатылған. Аяқ киімдерін табанын зарарсыздандыруға ескілімдер орнатылған. Ескілімше. Қоңырау кестесі әр сыныпта әр уақытта белгіленген. Мектепішілік жүріп тұру баспалдақпен көтерілу бір жақ қозғалыс қағидасы бойынша арнайы көрсеткіштермен таңбаланған. Әр қабатта санитарлық бекеттер жұмыстары ұйымдастырылған. Білім ошақтарында жуу және дезинфекция құралдарының төмендемейтін қоры жасалған. Мектеп қызметкерлері мен оқушылар мектеп ғимаратына тек бетпердемен кіргізіледі, ата-аналар мектеп ауласына жіберілмейді. Жақсы екен. Ал мобильдік топтар туралы айтайық. Жаңа сіз мобильді топтар құрылғандығын туралы айттыңыз ғой. Шалғай аудандарға солар түсініктеме жүргізеді дедіңіз. Олардың құрамында қандай мамандар бар? Және жаңағы олар қай уақытта рейд жүргізеді? Сіз мониторинговый топ бойынша сұрап отырсыз ғой. Жақсы, мониторинговый топты да түсіндіріп өтуіңізге болады. Ауданда аудан әкімінің бұйрығымен 26 мониторинг топ құрылған. Сол мониторинг топтар күнделікті жұмыс атқарады, күнде жұмыс істейді. Сіздерге есеп түсіп отырады, иә? Есеп түсіп отырады, да. Санитарлық нормаларды бұзып, жаңағы карантин шектеулерін бұзу шаралары әсіресе қандай мекемелерде байқалады? Қоғамдық тамақтану орындарында, азық-түлік дүкендерінде, торговый үйлерде, сауда үйлерінде, иә? Қазіргі таңда 1310 объект осы мониторингпен қамтылды. Оның 98-інде өрескел бұзушылықтар анықталды карантин. Оларға қандай шара қолданылып жатыр? Айыппұл салынды, 98 айыппұл салынды, 9 639 000 теңге. Айыппұлдан айылын жиып, тыйылғандар бар ма, жоқ әлде әлі де тыйылар емес пе? Көбінесе той томалақ қой негізінен, иә? Өткізіліп жатқан ұйымдастырылып. Ол да бар, иә, тойлар да бар, ара қашықтық қалмау, бетперде кимеген. Бетперде қазір сіздерде қанша тұрады? Аудандағы бетперде бағасы қанша? 60 теңге. 60 теңгеден қаулы бойынша солай бекітілген, асырмайсыздар, иә? Бетперде жеткілікті, дәріханаларда бар.
Енді алдындағы шыққан қаулы бойынша бізде 50-50 пайыз, яғни қызметкерлердің жартысы қашықтан тыс жұмыс істеу керек деген қаулы бекітілген. Осы жөнінде ақпарат беріп өтіңізші. Қазіргі кезде 60% керек. 40-60 па сонда? Иә. Қай мекемелер солай жұмыс жасап жатыр? Мемлекеттік мекемелер ішінде. Мемлекеттік мекемелер. 30 адамдан асыратын коллективтер. Дәрілер толық қамтамасыз етілген ба? Енді халық жаз кезінде, жазғы алғашқы бірінші толқында дәріханалардан дәрі табылмай, қарапайым дәрілердің өзін табылмай қалды, ыстықты түсіретін, қанды сұйылдатын деген секілді. Бұндай екінші жағдайда біз індет қатты өршіп кеткен жағдайда дәрімен қамтамасыз етілуі қалай болады аудан тұрғындарының? Қазіргі кезде дәріханаларда дәрілер бар, қажетті дәрі заттары барлығы жеткілікті. Автобус складтарда қор бар. И мына біздің ауруханаларда 2-3 айлық қор бар. 2-3 айлық қор бар дейсіз, яғни екінші толқын басталған кезде барлығына сақадай саймыз, дәрі жағынан қорықпаймыз дейсіз ғой. Негізі ел арасында жүрген мүмкін қауесеттеріміз, мүмкін ресми емес ақпараттеріміз, сіздер ресми орында жұмыс істегеннен кейін азамат ретінде және маман ретінде сізден сұрағым келеді. Екінші толқын көбінесе балаларға өзінің әсерін тигізеді деп айтып жатады. Осы рас па? Балаларды көбірек сақтауымыз керек. Енді үлкендер ауырып болып, балалар ауырады екен деген секілді ақпараттар бар. Біздің ауданда коронавирус жұқпасын бірінші жағдайлар тіркеле басталғаннан науқастар мен бүгінгі күні орын алып жатқан жағдайлардың барлығында балалар симптомдары бірдей деуге болады. Яғни үлкен болсын, бала болсын, ол симптомдары бірдей болып келеді дейсіз ғой, иә? Вот бізде балалардың көбі симптомсыз. Онда мынандай тағы да ақпаратқа сенуге бола ма? Балалар үлкен адамдарға қарағанда бұл індетпен күресуде төзімді келеді екен деген ақпарат бар. Сізге түсінікті болу үшін айтайын, балалардың симптомсыз болуына не себеп болу мүмкін? Балалардың иммунный система. Орта және шағын кәсіпкерлік туралы айтыңыз, оларға қаулы бойынша қандай шаралар, шектеулер қойылу керек? Сіздер қай орта және шағын кәсіпкерлікке байланысты шектеулерді жүзеге асырып жатырсыздар? Қазіргі кезде келесі объект, азық-түлік пен супермаркеттер мен дәріханаларды қоспағанда, сауда ойын сауық орталықтарын аламы 2000-нан және одан да көп шаршы метр сауда объектілерін және қоғамдық тамақтау объектілеріне мейрамханалар, кофеханалар, дәмханалар, банкет залдар, фудкорттар, асханалар, жабық азық-түлік және азық-түлік емес базарлары демалыс күндері жұмыс істемейді, жұмысы тоқтатылды. Локдаун болып жатыр дейсіз ғой, иә? Локдаун, иә. Одан басқа мына 50 орыннан жоғары қоғамдық тамақтану объектілері, мейрамханалар, дәмханалар, банкет залдар орында жұмыстары тоқтатып тұр. Барлық меншік нысандағы мектепке дейінгі ұйымдар 15 адамнан жоғары емес кезекші топтар, ойын сауық нысандары, бассейндері жұмысын тоқтатып тұр. Егер сіздерде өздерің жоспарлағаннан ауырған адамдардың саны көп болған жағдайда, қандай шара қолдануыңыз мүмкін Еңбекші Қазақ ауданы? Карантиндік шаралар енеді. Енді ол карантиндік шара болғанда ауырған адамға қандай шара қолданасыздар? Мысалы, кезекте көп тұр жаздағыдай. Сіздер қазір жоспарлап 100% дайынбыз деп отырсыздар, бірақ күтпеген жағдайда қосымша қандай өздеріңіздің алға қойған жоспарларыңыз бар? Онда жоспар жоқ. Былай, если эпидситуация, эпидемия
жағдай жаман болып тұрса, карантинді қатайтамыз. Сіздерден көрші орналасқан аудандар көмек сұрай ала ма? Кейбір шағын ауруханалар бар екен. Кейбір шағын аудандарда, мысалы, арнай бөлімше болмаса, ауруханалар жоқ қой. Қай аудандарға көмек бере аласыздар? Бізден инфекционный больницаға, Талғар ауданынан, Илия ауданынан, Қапшағай ауданынан, Райымбек ауданынан тұрғындары да жатқылады. Яғни жоспар бойынша сол ауданның тұрғындары жеткізілу, күтілуде, е? Егер епид жағдайлар шарықтап кетсе. Біз енді Қазақстан Республикасының азаматтары осы қараша айында қыс басталар кезде тұмауға қатысты, қарсы тұмауға екпе салдыратын. Сол екпені бұйыл салдыруда тұрғындарда қайшылық пікір пайда болған байқаймыз, ол әрине COVID-19 инфекциясына тікелей байланысты. Енді біз ақпарат көздерінен білеміз, әлі COVID-ке байланысты бізде арна екпе жоқ, бірақ бұрыннан салдырып жүрген екпенің өзін салдырмаймыз деп бас тартып жатқандар бар екен. Осы екпе туралы егжей-тегжейлі түсіндіріп өтіңізші тұрғындарға, біздің көрермендерімізге. Маусымда тұмауға қарсы аудан бойынша қазан айында 25 мың адам егумен қамтылды. Грипқа қарсы. Гриппо Ресейдің вакцинасымен. Тұмауға қарсы, иә. Тұмауға қарсы грипп. Ол аудан тұрғындарын 8-9% құрады. Егілгендерден ішінде жағымсыз әсермен кіргендер болмады. Сонымен қатар жаз кезінде біз білеміз, көрші Қытай елінен де дәрілер таратылған болатын. Енді алғашқы ошағы COVID-19-дың Ухан қаласы болғандықтан біз былай жеңдік деген секілді өзінің тәжірибелерімен бөліскенде шығар. Кім білсін, әйтеуір біздің елде Қытай дәрілерін жүрген біз көрдік. Осыған байланысты сіздерде тіркелген деректер бар ма? Ондай дерек жоқ. Қытайдан келген белгісіз дәрілерін аудан тұрғындарын арасында дәрігер ретінде белгісіз біз үшін, біздің халық үшін бөгде дәрілер жүрсе, оны қалай жасау керек тұрғын? Өзіңіздің маман ретінде кеңесіңізді айтып өтіңізші. Осы тұмау белгілері болса, обязательном порядке необходимо обращаться в медицинское учреждение. Тек қана өзіңіздің денсаулығыңыз дәрігерге тапсыруыңыз керек дейсіз ғой. Емдеу шаралары біздің денсаулық сақтау министрінің протоколы бойынша, министрлігінің протоколы бойынша жүргізіледі. Протокол бойынша негізі қандай дәрілер пайдалануға болады? Әрине, бұл сіз ақпарат айтып өтесіз, біз ескертіп өтейік көрермендерге, тек қана дәрігердің нұсқаулығымен пайдалану керек. Дегенмен де біле кетсек, алғашқы кезде пайдаланылатын дәрілер. Алғашқы кезде медицина көмекке бару керек. Жедел жәрдем шақыру керек дейсіз ғой, иә? Жедел жәрдем шақырып, иә. Осы жедел жәрдем мобильдік топтар жүреді медицина қызметкерлерімен. Мен айтып шықтым ғой алдында. Алдында 52 мобильдік топ құрылған медицина қызметкерлерінің арасында. Аудандағы жаңа сіздер айтқан қаулы бойынша шараларды сақтамау қандай салаларда көбінесе тіркелген? Мысалы, сіздерденді ауыл шаруашылығы бар, ауыл шаруашылығындағы жағдайға қалай, мысалы, тоқтала қазір енді егістік кезі, дихандардың жағдайға қалай? Ол салада анықталған жоқ. Мониторинг бөлі топтармен күнделікті жұмыс атқаруда ол салада анықталған жоқ. Ең көп осы қоғамдық тамақтану орындарында, азық түлік сататын дүкендерінде, сауда үйлерінде өзінде анықталған. Енді анықталғанда, мысалы, сіз қазір маған мынандай ақпарат бердіңіз да, ана жақтың жағдайындай, мектептің жағдайындай, балабақшаның жағдайы қалай дегенде, ол салада анықталған жоқ дейсіз. Бірақ анықталғанға дейін шаралар жоқ па сіздерде? Анықталғанын күтіп отырып, содан кейін шара қолданасыздар ма? Мен сізді дұрыс түсіне алмай тұрмын. Жоқ, біз күнделікті мониторинг жүргізіп отырмыз. Күнделікті мониторинг жүргізіп отырмыз. Мониторинг топтың ішінде, құрамында
біздің басқарманың мамандары бар, әкімшіліктің мамандары, полиция қызметкерлері, атамекен палатасының представителдері бар. Ол мониторинг топта күнделікті жүреді. Әрбір сұлулық округінде. Бешқазақ ауданында 26 сұлулық округ бар. Әрбір сұлулық округінде күнделікті жүргізіліп жатыр ол мониторинг. Сіз дәрігер мамансыз, иә? Сіз дәрігерсіз ғой? Иә, дәрігер. Дәрігер ретінде маған айтыңызшы, мысалы мен сіздің алдыңызға бардым. Кәдімгі қарапайым тұрғын ретінде осы ауруға шалдықпас үшін, екінші рет шалдықпас үшін мен ауырғанмын, бұрын не істеуіме болады, қандай шаралар қолдануға болады? Мен мысалы адам ретінде мынандай адаммын деп есептеймін. Менде антидене бар, яғни бөгде дене бар. Мен бұрын ауырғанмын, енді ауырмаймын деп сеніп жүрген адамдар көп. Осындай адамдарға қандай кеңес берер едіңіз? Қазіргі ғалымдардың айтуы бойынша антитела 5 айдан 5 ай өткеннен кейін азайу басталады. Өзінің күшін жояды, иә? Иә, өзінің күшін жояды. Ол адамдарға айтатынымыз, мына ара қашықтықты сақтау керек. Бетперде кию керек үйден шыққан кезде. Әрқашан қолды жуып, антисептикалық құралдармен пайдалану керек. Ара қашықтықтың арасы қанша сонда? Сіз бен менің екеуміздің ортамыз қанша болу керек? 1,5 метр әлде 2 метр? 1,5-2 метр. 1,5-нан басталады, иә? Жақсы, менің сұрағым аяқталды. Құрметті көрермен, бүгін бізде қонақта Еңбекші Қазақ ауданының санитарлы эпидемиологиялық басқарма басшысы Мейіржан Әзірбаев мырза онлайн арқылы бізге сұхбат берді. Мейіржан мырза, өзіңізге алғысымызды білдіреміз. Деніңіз сау, ел аман болсын.